елдің мәдениеті көрініс тауып, тарихынан сыр шертілетін киелі сахнаның қызметкерлері театр күнін ерекше атап өтеді. Тек Атырау қаласының ғана емес, сонымен қатар бүкіл Атырау облысының мәдени өмірінде жетекші орындарының біріне Махамбет Өтемісұлы атындағы академиялық қазақ драма театры ие. Театр ұжымы халықаралық мерекеге орай концерттік кеш өткізді. Жыл қорытындысы бойынша үздіктер анықталды. Толығырақ тілші бейнематериалында. Театр сымбатты өнердің ішіндегі ең зор өнердің бірі деп Мұхтар Әуезов айтқандай, театр сахналық өнердің өмір көріністерін драмалық әрекет арқылы көрермендердің көз алдына актерлар күшімен бейнелейтін бір түрі. Адам баласы театрға өзін-өзі тану үшін барады. Сондықтан да адам жанын рухани байытып, өмірлік көзқарастарын қалыптастыратын өнер ордасының қашанда орны ерек. Театр қашанда өзінің актерларымен көрікті, қызметкерлерімен тұғырлы, көрерменімен бай. Сондықтан да көктемнің алғашқы шуақты айында аталып өтілетін халықаралық театр күні бұл театр қайраткерлерінің кәсіби мерекесі ғана емес, күллі өнер сүйер қауымның мерекесі. Ұлы өнердің ұлықталар күні. 85 жылдық тарихы бар Махамбет атындағы академиялық қазақ драма театры бұл күнді ерекше атап өтті. Аталмыш шараға театр ұжымымен қатар ардагерлері, облыстық мәдениет басқармасының басшылығы және өнер сүйер қауым қатысты. Бүгін енді жалпы осы Қазақстанға белгілі театр, іргелі театр, соның ішінде осы біздің Қазақстанның батыс бөлігінде ерекше орын алатын Махамбет атындағы Атырау театрының төрінде өздеріңізбен бірге осы театр қайраткерлерін құттықтауға келдік. Соның ішінде сіздердің ортамыз толтырып, орындарыңыздан табылғандарыңыз үшін үлкен алғысымызды білдіреміз. Театрдың бастауында қандай адамдар тұрған өздеріңіз білесіздер. Осы театрдың аяғынан нық тұрып, осы елдің мәдениетінде руханиятында өзінің орнын ойып тұрып, орын алуына біздің үлкен ағаларымыз, апаларымыз еңбек етті. Алдарынан жабылқасын дейміз. Олардың көпшілігі де қазір біздің қатарымызда жоқ. Бірақ та ол кісілердің ісі, ол кісілердің еңбегі бізбен бірге мәңгі жасай береді. Дегенмен де жаңағы қазіргі біздің театр қайраткерлері өздерінің еңбектерімен, әрекеттерімен көпшіліктің көңілінен жақсы мықтап тұр орын алуда. Шарада театр қызметкерлеріне арнайы облыс және қала әкімінің мәдениет басқармасының алғыс хаттары табысталды. Сонымен қатар театр майталмандары, ардагерлер кеңесі және кәсіподақ ұйымы атынан төс белгілермен марапатталды. Бүгін енді 27 наурыз халықаралық театрлар күнін тойлап жатыр бүкіл әлемде. Соның қатарында біздің Махамбет атындағы академиялық театрымызда театр күнін тойлауда. Жыл сайын өтетін бұл мерекеде біздің жыл бойы жұмыс жасаған актерлардың үздіктері, режиссерлар, суретшілер анықталады. Солардың номинациялары болады. Көрермендер бәрі көптеп келуде. Бұл біздің театрымыздың, көрермен деген біздің театрымыздың үлкен арқауымыз, алтын көпіріміз. Сондықтан көрермендерге де біздер бүгінгі театр күнімен құтты болсын деп айтамыз. Шарада Махамбет атындағы академиялық қазақ драма театры үздік актері мен актрисасы, үздік режиссер, суретші анықталды. Сондай-ақ жастар театрының да жыл бойы оза шапқан таланттары да үздік деп танылды. Концерттік бағдарлама соңында театрдың тұрақты көрермендері анықталып, оларға алғыс хат пен қойылымға кіруге бір жылдық тегін абонемент берілді. Гауһар Нұрлыбекқызы, Тілеуханов, жаңалық қызметі.